Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de canından artık yaxşı öğretin. Yani Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bir yev oluda armanda ansab sağınıp jürgün. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin her bir esin mültüksüz orundağa sündet kılıp ustanuğa tırısıp jürgen kürmetli Müslüman bağırlar. Bugün sizlermen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin uyuktav hedebi jayında söz kozgamakşımız. Şimdi olsa uyuktav hedebi özümüz sündet kılıp alıvımız üçün, jaksı mengerip alıvımız üçün, jaksı tüsünüp alıvımız üçün üç bölükten kurastırıp, üç bölükke bölüp aytıp berüüdü jön körüp otırmın. Birinci bölükte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kay kezde uyuktaytındığı, ikinci bölükte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalay uyuktaytındığı, yani kalay jatatın edi. Üçüncü bölükte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin uyuktar aldındığı jäne uyqudan turgandığı dualary jayında aytmakçımız. Birinci bölükke keletin bolsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kay kezde uyuktaytın edi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuptan namazın meşitte orundagandan keyin üyge birden keledi. Ишкинмен сөйлеспестен бирден жатып аракет жасаган. Тек гана окуса Куран окуйтун болгон. Одан кийин түндө тахаджуд намазына туратын болгон. Тахаджуд намазын окуп болгондон кийин таң намазы жакындаганда, яны таң намазынын убакты киретинен бир аз алдын өтүр намазын окуйтун болгон. Өтүр намазын сол кезде окуганды жөн көргөн. Одан кийин Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem taң namazının sünnetini okuyduğun bolğan, sünnetini okuğandan keyin de farzın kütötün bolğan. Sol kezde kıysayıp jatatın degen rivayetler var, bırak ol kezde dareti buzulatınday uyuktap ketpeydin bolğan. Odan keyin taң namazının farzın okuğandan keyin uyuktamaydın bolğan. Ol kez bilesizdir, makruh vaqt bolğandığı üçün uyuktamaydın. Sodan bastap 5'inge deyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kündelikte jumıştar men, özünün tirlikleri men aynalısatın bolğan. 5'in namazını okuğandan keyin kaylula deyip ataladın bir uykusu var. Sol kezde barıp biraz demalıp alatın bolğan. Ütkene sol kezde demalsa tünde turuğuna şeñildik boladı. Endi odan keyin kalgan jerlerde осы біздің қолымызға жеткен, біздің ашып көрген кітаптарымызды көре алмадық, басқа ұйықтаған. Осы 5'inde күндіз баласы тек қана 5'inden кейін ұйықтайтын болған. Енді қалған уақыттарда асырдан кейін ұйықтау мақұрық, шамдан кейін ұйықтауға болмайды. Сөйтіп бір Пайғамбарымыздың уақыты осы құптаннан кейін тәһәжүд намазында тұратын болған, одан кейін үтір намазын сол соңына қалдыратын болған екен. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисінде егер сенетін болсаңдар өздеріңе түнде тұратын болғанда үтір намазын түннің соңғы бөлігінде оқыңдар деген хадистері бар. Жалпы Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның ұйықтайтын уақыты осылай. Енді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам қалай ұйықтайтын еді? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам бірінші ұйқыға кетуден алдын дәрет алатын болған. Егер дәреті болса дәретпен, дәреті жоқ болса кәдімгі намазға дәрет алғандай дәрет алатын болған. Одан кейін оң жағымен жататын болған, оң қолын жастанып жататын болған. Яғни көрсетіп былай осылай жататын болған. Сол қолын екі тізесінің арасына қысып жататын болған, тізелерін бүгіп дейді. Осылай жатады екен, сонан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям басында құбыла жаққа қарататын болған. Басын құбыла жаққа қарататын болған. Қысқасы, оң қолын жастанып, оң жағыменен сол қолын тізесінің арасына қыстырып, басын құбылаға қаратып ұйықтайтын болған. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның
айтатын дұғаларына келсек, әрине көп дұғалар айтқан, оның ішіндегі қысқаларын және біздің жаттап алуымызға қолайлы болған дұғаларынан айтып кетуді жөн көріп отырмын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дәл солай қолын, оң қолын жастанып жатқаннан кейін Аллахума қини азабака яума табаасу айбадак деген дұғаны оқыған екен. Мағанасына келетін болсақ, «Я Алла, мені құлдарыңды қайта тірілтетін күні азабыңнан қорға» деген мағана білдіреді. Одан кейін «Аллахума бисмика ахья ва амуту» деген дұғаны оқитын болған. Мағанасына келетін болсақ, «Раббым, сенің атыңмен тіріліп, сенің атыңмен өлемін» деп айтқан. Бұл жердегі тірілу, өлу мақсатына ашықтай кететін болсақ, қазақта да айтады ғой, ұйқы кіші өлім деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям да айтады, ұйқы өлімнің бауыры деген мағынада хадистер келеді. Сол үшін бұл жерде менің ұйықтауым, менің қайтып оянуым деген мағынада. Одан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі алақанын бір-біріне біріктіріп, Ихлас, Фалақ, Нас сүрелерін оқып, және бүкіл қолы жететін барлық жерді сипаған дейді. Одан аятил курсыны оқығандығы, және де Субханалланы 33 рет, Альхамдулилланы 33 рет, Аллаху акбарды 34 рет оқығандығы, осыны өзінің қызы Фатима мен және күйеу баласы қазіретті Әлиге бұны қызметшіден де артық екендігі айтқандығы Бұхариде өтеді екен. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Құран оқитын еді дедік. Құран оқыған кезде сәжде сүрелерін және мүлік сүрелерін оқитын болған екен ұйықтар алдында. Енді ұйқыдан тұрған кезде «Әлхамдулиллахи ллази ахьяна бада ма матана ва илайхи нушур» деген дұғаны оқитын болған. Бұл жерде бізді мағынасына келетін болса, бізді өлтіргеннен кейін қайтадан тіреткен Аллаға сансыз мақтаулар болсын. Біздің тірілу ісімізді тек қана Аллаға тән деген мағынаны білдіреді екен. Енді осы дұғаларды «Мұсылман қорған» деген кітапшадан үйреніп алсаңыздар болады. Уа ахиру дауана, әлхамдулиллахи раббиль аламин.